шымкент қаласының жол картасындағы 41-ші тармағында жыл соңына дейін бір емхана салыну жоспарланған ынтымақ екі шағын ауданындағы тәулігіне 350 келушіге арналған емхана құрылысы ағымдағы жылдың жел 90 айында аяқталып пайдалануға берілмек 7000 шаршы метрді құрайтын ғимарат 100% жеке инвестордың есебінен салынуда аталмыш емхананың құрылыс барысымен танысу үшін қазақстан республикасы парламенті мәжілісіндегі аманат партиясы фракциясының жетекшісі елнұр Бесенбаев арнайы барды сайлау алды бағдарламада тұрғындардың денсаулығын жақсарту мақсатында жаңа нысандар салып халық игілігіне беру көзделген партия ең бірінші халықтың қажеттілігін анықтап соған сәйкес жүйелі жұмыстар жүргізуде индикаторда белгіленген барлық тармақтың мерзімінде сапалы орындауын қадағалаймыз дейді аманат партиясының жол картасын іске асыру мақсатындағы салынып жатқан осындай арнайы нысандармен танысып жатырмыз бірінші мектеппен таныстық одан кейін барып ә, шымкенттің да, сайрам елді мекеніндегі ауызсу мәселесін қаншалықты деңгейде іске асып жатқан ол да мемлекет басшысының тікелей тапсырмасымен енді мынау арнайы емхананы көріп жатырмыз ынтымақ ауылды мекеніндегі бұл енді халыққа жасалып жатқан игі бірі біз түсінуіміз қажет қазіргі таңда халыққа сапалы қызмет көрсете білуіміз қажет ол білім саласы болсын ғылым немесе осы медицина саласы сонда ғана халықтың билікке деген саяси партия деген сенімі артады осы мәселелердің барлығын енді жіті бақылауымызда ұстайтын боламыз ертең осы нысандардың барлығы іске қосылғаннан бастап мемлекеттің тарапынан көрсетілетін қолдаудың барлығын жан жақты көрсетуге даяырмыз айта кетейік абай ауданына қарасты ынтымақ екі шағын ауданындағы жеті мың шаршы метрді құрайтын ғимарат жүз пайыз жеке инвестордың есебіне салынуда жоспарға сәйкес құр... жоспарға сәйкес құрылыс мерзімі ағымдағы жылдың жел 90 айына дейін аяқталып қолданысқа беріледі ақерке құдайбергенқызы гүлнұр қызы, дулат ергешбай айғақ телернасының жаңалықтар қызметі